Қостанайда дертке шипа шығармашылық атты көрме ашылды. Оған мүмкіндігі шектеулі жандардың 100-ден аса қолөнер бұйымдары қойылған. Шараны Нұр Отан партиясы облыстық филиалы мен Үміт Надежда қоғамдық қоры ұйымдастырды. Келушілер әр алуан өнер туындылары мен тұрмыстық бұйымдарды тамашалап қана қоймай, өздеріне ұнағандарын сатып алды. Көрмеге облыстың әр түкпірінен келген 50-ге тарта мүгедек жанның туындылары қойылған. Солардың бірі Гүлбану Ильясова ұлттық нақыштағы матадан тігілген бұйымдарын әкеліпті. Оның тігіншілікпен айналысып келе жатқанына 7 жыл. Бұл өнер Гүлбану үшін бүгінде қосымша табыстың көзі. Тапсырыстар қазір көп, базарға да өткіземін. Тапсырыс беретін адамдар қазір көп еді. Осындай қол өнерге. Қазақша. Қазір той көп қой, тойға. Осындай қыз ұзатуға, шабадан барлығын істеймін. Ағаштан ойылып жасалған зерлі ыдыс аяқ бұйымдары, шахмат, дойба, шағын ойыншықтар да көз тартады. Бұлардың бәрі психоневрологиялық үй-интернат тұрғындарының жасаған дүниелері. Мұндағы 300 адамның 30-ы ағаш бұйымдар жасау өнерін меңгерген. Сараптау комиссиялары біздің ұжымға түскеннен кейін әр тәрбиеленушінің қандай жұмысқа қабілеті барын анықтаймыз. Қабілеттеріне байланысты оларды бөлімге бөлеміз. Сол бөлімнің ішінен іріктеп аламыз. Іріктеп алғаннан кейін барып, сол еңбекке баулай бастаймыз. Көрмеге келушілердің бірі Нина Чеченкова. Оның таңдауы Гүлбанудың қолынан шыққан шағын екі жастықшаға түсті. Бағасын естігенде таңғалсын жасыра алмады. Әдемі әрі арзан. Очень много красивых вещей. Кем бағалы жандар жасаған әдемі заттар өте көп. Сондықтан осы көрменің естелігі ретінде екі жастық сатып алдым. Бұлар үйімнің сәнін кіргізіп тұратын болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша басты мақсат кембағал жандар жасаған бұйымдарға көпшілік назарын аудару. Бұл мақсат орындалды да, жиналғандар сөрелердегі дүниелерді кезекке тұрып сатып алып жатты. Осылайша көрме жәрменкеге ұласты. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.